Батыс Африканың Габон елінде кеме апатқа ұшырап 21 адам ажал құшты. Бұл туралы құтқару операциясының үйлестірушісі мәлімдеді. Жалпы су көлігінде 161 жолаушы болған. Билік әзірге 6 құрбанның жеке басын анықтады. Осы сәтке дейін 124 кісі құтқарылды, тағы 31 адам түгелі жоғалып кеткен. Іздеу жұмысына ұшақтар мен сүңгуір топтар тартылды. Соңғы мәлімет бойынша 15 адамның мәйіті табылды. Оған дейін 6 құрбан анықталған болатын. Оларды судың түбінен сүңгуірлер алып шықты. Барлығы құтқару күртешесін киген, бірақ суға батқан кемеге бастырылып қалған.